Зайырлық қазақстандық қоғамның рухани дамуының кепілі осы атау мен қарағандыда дөңгелек үстел өтті шара конституция күніне орай ұйымдастырылды дөңгелек үстел жыл сайын қарағанды облысы Дінстер басқармасының ұйымдастыруымен конституция күні қарсанда өткізіледі іс шараға қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері үкіметтік емес ұйымдардың діни конфессиялардың өкілдері жоғары оқу орындарының оқытушылары мен жастар қатысты қатысушылар конституция туралы заңға қатысты мәселелерді және олардың қоғамдағы соның ішінде рухани адам өміріне әсерін қозғады сегодня очень актуальный очень важный вопрос менің ойымша бұл өте маңызды және өзекті мәселе және біз қарастыратын негізгі ұғым зайырлылық ұғымы оның арқасында қазақстан бүгінде әлемде рухани келісім конференциялық диалог түрлі діндердің өзара іс атмосферасын құру саласындағы көшбасшылардың бірі ретінде танылып келеді маңызды дүниетанымдық негіздер туралы жиі еске салуымыз керек бұл біздің қоғамға бейбітшілік пен келісімді тұрақтылық пен әл сақтауға мүмкіндік береді сарапшылар өзара тәжірибесімен көзқарасымен бөлісті қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі вилен молотов лучанский жастарды дәстүрлі құндылықтарға төзімділікке тәрбиелеудің маңызы жайлы баяндады қаламызда студенттер оқушылар өздерін өте еркін сезінеді барлығы бейбіт заманда жақсы қарым қатынас құра отырып араласады алайда заман ағымының ықпалы да бар сол себепті құндылықтарға баса назар аударған жөн жастарды еліктеушіліктен сақтап оларға дұрыс жол көрсету өте маңызды діни бірлестіктердің өкілдері қоғамда бейбітшілік пен рухани келісімді нығайтуға бағытталған әлеуметтік мәдени іс шараларға жиі қатысып тұрады дариға жаманова еркебұлан Хожин, эльмира Бердонғарова, сарыарқа телеарнасы